Канада елінде кардиолог дәргерлердің екінші халықаралық форумы өтті. Жиында сала мамандары жүрек қан табырындағы сырқатты емдеудегі жаңалықтармен заманауи құрал-жабдықтар жайлы сөз қозғап өзара тәжірибе алмасты. Кардиологтардың екінші халықаралық форумы биыл Виннипегеде өтті. Әлемнің 20 елінен келген жүрек қан тамырларын емдеумен айналысатын хирургтар, кардиологтар, ғалымдар мен сарапшылар екі күн бойы өзара тәжірибе алмасты. Жүрек ауруларының алдын алатын дәрі-дәрмектердің жаңа түрлерін таныстырып, қондырғыларды көрсетті. Өткен жылы форум Американың Кентукки штатында өтті. Келесі жылы Небраскада өтеді. Бұл жолғы шараға 250-ден астам адам қатысуды. Олар жүрек проблемасымен айналысатын әлемнің 20 мемлекетінен келген студенттер, әлемге танымал дәрігерлер мен сарапшылар. Форумда Сейнт Бонифис госпиталінің клиникалық зерттеу институты Манитобадағы медицина университетінің факультеті ұйымдастырды. Виннипега конвенциясы орталығының конференц-залдарында студенттердің зерттеу жобалары алғаш рет таныстырылды. Жас кардиологтардың еңбегіне тәжірибелі дәрігерлер баға берді. Менің зерттеп жүрген тақырыбым жүрек талмасы, яғни жүрек қан тамырларын қабынудан қалай сақтау керек, соның жолдарын зерттеймін. Жыл сайын шамамен 25% тұрғын жүрек талмасының кесірінен өмірмен қоштасады. Сондықтан мен бұл мәселені терең зерттеуді қажет етеді. Біздің зертханамыз зығырдың тұқымдарымен жұмыс істейді. Өте жоғары көрсеткіштерге қол жеткіздік. Бірнеше клиникалық зерттеулер жүргіздік. Нәтижесі жаман емес. Қатысушылар мұндай форумның келешек үшін маңызды екенін айтады. Олар тәжірибелі дәрігерлермен ізденімпаз жас кардиологтардың білген түйгені жүрек қан тамырларын емдеуде тың тәсіл жаңа серпін беретініне сенімді. Қарлығаш Қасиетова, Таир Тишева, Игорь Ильин, Канада.